сәлеметсіздер ме? Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі видеомызда жалғандағы ең ұлы ілім Аллах тағаланың разылығы мен рахымына, Алла тағаланың жәннатына жетелейтін ілім Алла тағаланың көркем есімдерін танып білу туралы болмақ. Алдымен каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, сонымен қатар комментарий жазып, Алла разылығын тілейтін достарыңызға видеоны жіберуді ұмытпаңыз. Осыған дейінгі видеоларда біз Аллах тағаланың 1 мен 30 аралығындағы көркем есімдерінің қасиеттерін айтқан болатынбыз. Ендеше 31-ші көркем есім Әл-Латиф. Толық мағынасы жұмсақ, мейірімді, зор кеңшілік иесі, өзінің құлдарына өте ілтипатты, өз құлдарының істерін толық біледі және адамдардың мінездеріне жұмсақтық салады. Әл-Латиф есімінің қасиеттеріне келер болсақ, біріншіден тілек дұғалардың орындалуы және отбасын құру, ризық несібеміз арту үшін біз бұл есімді 129 рет зікір етуіміз керек екен. Ал екінші қасиеті, бұл есімді зікір еткендер рухани шаттыққа кенеледі, барлық ісінде табысты болады, материалдық жағдайы түзеледі. Уайым қайғыда жүргендер болса, уайымынан арылады екен. Алла тағаланың 32-ші көркем есімі Әл-Хабир, бәрінен хабардар. Толық мағынасы толық хабар алушы, бәрінен хабардар, құпияны және жарияны білуші. Ол ненің болып өткенін, болып жатқанын және боларын біледі. Барлық істер оның қалауымен жасалады. Ол ешқашан хабарсыз қалмайды. Әл-Хабир есімінің қасиеттеріне келер болсақ, біріншіден ұғыну мен есте сақтау қабілетін жақсарту үшін осы Әл-Хабир есімін 812 рет айтуымыз керек екен. Ал екінші қасиеті, бір мұсылман шынайы ықыласпен «Я Хабир» деп айтып жүретін болса, оның шағылысына ие болады. Жаман мінез құлықтан құтылады, көкірегі ояу болады. Біз бұл тілегімізге жету үшін бұл есімді 338 рет айтуымыз керек екен. 33-ші көркем есім Әл-Халим, ұстамды, мейірімді. Толық мағынасы ұстамды, мейірімді, кеңпейілді. Ол күнәні кешіруші және азаптан құтқарушы. Азабын тездетпейді, бірақ малғұн шайтанға еріп, күнәлі іс жасағандарға азабы жақын. Әл-Халим есімінің бірінші қасиеті, пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалям қиыншылыққа тап болғанда Азим, Халим, Алладан басқа құдай жоқ, ұлы аршынның Раббысы, Алладан басқа құдай жоқ деп айтатын болған екен. Ал екінші қасиеті, көркем мінезді болып, ашу ызаның кетуі үшін бұл есімді 88 рет айтуымыз керек екен. Үшінші қасиеті, Әл-Халим есімін көп қайталап жүрген адам теңізге батудан, көлік апатына ұшыраудан аман болады екен. Төртінші қасиеті, қатты ашулы адамның ашуынан қорыққан адам қасында отырып осы есімді қайталағанда, әлгі адамның дереу ашуы қайтып басылғанын байқайтын болады екен. Бесінші қасиеті, осы есімді күміске жазып, мінезі жаман адамдарға тағып қойса, ол адамның мінезі түзеледі екен. Алтыншы қасиеті, бұл есімді кез келген затқа жазып, кішкентай балаға тағып қойса, ол бала көркем мінезді болып өседі және түрлі қауіп-қатерден қорғалады екен. Видеоны соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео ұнаса, каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, комментарий жазып, сонымен қатар Алла разылығын тілейтін достарыңызға видеоны жіберуді ұмытпаңыз.